Көне тарих пен қазіргі заман үндескен қала. Бұрынғы өткен ғасырлардың сырын сақтаған қала. Жан жылуы мен рухани азығын сыйлаған қала. Өткенді құрметтеп, болашаққа ұмтылған қала. Қайта түлеп, түрленген қала. Таңғаларлық жобаларын ұсынған қала. Өмір ағысы бір сәтте де тоқтамайтын қала. Жаңа ашылымдар мен әсерлер сыйлаған қала. Түркістан, сен ғашық болатын қала.